Ну чо, хейтерлер, жаңа алғаштың ба дейтіндер ғой. Міне, жаңа алғаштық, Серік Строй жаңа алғашты міне. Біз енді кірген пәтерге осындай сразу мебельмен бірге аламыз еді. Міне мебель. Мебель от Серік Строй. Міне, потологтың потологы енді басталды. Серік Строй өз-өзін дамытуда. Біз тоқтамаймыз тек қана алға, бізде тек қана прогресс. Міне, бытовой техникалар дайын тұр. Посудомойка встроены тұр, міне Құдай қаласа барлығын қоямыз. Ремонт болса тек бізбен болсын, хабарласыңыздар.